Түркістан облысында 500-ге жуық мұғалім жалған дипломмен білім беріп келген. Дәстүрлі тамыз кеңесінде облыс әкімі Дархан Сатыбалды осылай деді. Сөзінше, қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұдан өзге білім саласында орын алған жемқорлық бойынша қылмыстық іс қозғалған. Тексеруде анықталғандай, кейбір педагогтардың жоғары білімі туралы дипломдар жалған болып шығуда. Оның жерде бізде антикоррупционный службадан отыр, оларды анықтап отыр, қазір 500-ге жуық өтірік дипломдар шығып отыр. Бұның түбіне жететін боламыз. Мектеп ұжымы мен басшыларының арасындағы 16 еңбек дауы соттар мен президент әкімшілік деңгейіне дейін қаралған. Білім саласындағы кейбір қолы лас қызметкерлері саланы табыс табу көзіне айналдырып, миллиардтаған мемлекет қаржысын талан-таражға салып отыр. Оның жаңалықтардан өздеріңіз де көріп отырған шығарсыздар қандай деңгейге жеткенін. Аталған дерек бойынша бірқатар лауазымды тұлға мен жауапты қызметкерлер қылмыстық жауапкершілікке тартылуда. Әлі де тартылатын болады, ол бойынша мәліметтің толығы бар. Жемқорлық фактілеріне байланысты өңірде бухгалтерлік жүйені өзгерту қолға алынған. Соның нәтижесінде 1300-ден аса артық штаттық орын анықталған. Жауаптылар жоқ жұмысшыны көрсетіп, мемлекеттен айлық ретінде ақша алып келгенін көрінеді. Біз өзіміз комиссия жасап, осы мектептерді бір сыпыра қарап шықты, 1383 артығымен штат жасап, қаржы алып отырғанын анықталып отыр. Оларда кезен-кезенмен қысқарту жұмыстары жүргізілуде. Ары қарай бұл жұмыс жалғасын табатын болады. Бұл жұмыстар жалғасын табады, мәселені қоғам болып шешуіміз қажет. Сонымен қатар жыл басынан бері 7000-нан аса бала балабақшада жалған тіркеліп тұрғаны белгілі болды. Бұл бойынша тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Өңір басшысының сөзінше, жемқорлыққа барған жандардан тәркіленген қаражатқа 20 мектеп салу қолға алынған. Оның 12-сі биыл пайдалануға берілмек. Одан бөлек 300-ден аса білім беру ұйымдарында жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 63 жалы мектеп салу көзделген. Оның 29-ын биыл пайдалануға беру жоспарланып отыр. Асіл Малик, Александр Карпихин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.